Демалыста мегаполистің күйбең тіршілігінен жыраққа кетуді алматылықтар трендке айналдырған. Әсіресе, ұлттық дәстүрімізді ұлықтайтын орталарға үйір. Бұл жолы қала жұртшылығы Бауыржан Байбектің садақ атудан сынға түскен тамашалап, жанкүйері болды. Дүбірлеп өткен Ұлы Дала Рухы фестивалі туралы тілшіміз баяндасын. Биыл екінші рет жалауын көтерген бұл этномәдени фестивальге жұрт аса ықыласты. Жиылған есепсіз қарағұрым халық, шаңырағы еңселі сансыз күйіз үйлер, асыл тұқымды қазанаттардың көптігі осы сөзімізге айғақ. Мыңдаған халық, ұрпақтар келіп отыр, жас балалардың бәрі. Соның бәрі көру керек, білу керек, ертең осы біздің ұлттық ойынымызды арғай жалғастыру керек. Әзербайжан, Болгария, Венгрия, Қырғызстан, Өзбекстан, Ресей, Словакия, ақш пен түркиялық командалар мен делегаттар фестиваль меймандары. Әр ұлт ежелден көзінің қарашығындай сақтаған ата-бабаларымызға ортақ ұлттық ойындар мен өнер түрлерін ұлықтауға келген. Садақ ату, қылыш тасу, ат үстінде белдесу сынды жауынгерлерге тән өнер түрлерін көрсетеміз. Негізі қазақтар мен болгарлардың салт-дәстүрінде ұқсастықты көп екенін байқадым. Құсбегілер, асау үйретушілер, көкпаршылар, палуандар, жамбату және алтыбақан, Ұлы Дала Рухы фестивалі көшпенділер өркениетінің осындай ғажап көріністері мен мәдениетін паш етті. Бахадүрлер ұрпағы екенін еске түсірген Алмат әкімі Бауыржан Байбек те қаны қызып садақ атушы мергендермен бірге бақ сынасты. Жамбату. Бұл өзі көп кинода, бір деректі киноларда ғана көрмесек, көркем киноларда көп қолданылмай жатады. Осып жинақтамасақ, көп жерлерде ұмытылып қалып қоюы мүмкін. Мынау бір қалтарыстарда қалып қоюы мүмкін. Бүгін біз бәрін түгендеп, сыртта еш нәрсе қалдырмайтындай болуымыз керек. Содан келіп жиынтықтап, сонда біз кім екенімізді білетін боламыз. Ұлы Дала Рухы халықаралық этнофестивалінің ауқымын жылы өткен сайын кеңейтіп, көшпенді ұрпақтарының дәстүрлі жиынына айналдыру басты жоспар. Әдемі Сейфулла, Ғани Қалуов, Ревю жаңалықтары.